Сәлем достар, сіздермен бірге мен Жандос KZ. Бүгінгі видеода біздер жаңа Майнкрафттың үшінші бөлімін түсіретін боламыз. Ендеше кеттік. Алдыңғы видеода өзімізге бірінші бөлімде өзімізге ар жақта зомбилардың заттарын жасаған болатынбыз. Үйімнің бірінші этажын жасаған болатынбыз. Сосын осы жақ тексерген болатынбыз. Екінші бөлімде үйімді бітірдім, бірақ крышасын әлі бітірген жоқпын. Сосын ондай өзімізге огород жасадық, жақтыға бардық. Сосын достар, сосын алдыңғы видеода осындай өзім мен ойнамадым емес, ойнадым. Осындай железіне броня жасап алған болатын. Осы жақта сосын ар жаққа ағаштар ектік. Бүгінгі видеоның мақсаты үйдің крышасын бітіру, өзімізге загон салу үшеу. Тағы қолдан келіп жатса үйдің бірдемелерін бітіреміз, или подвал саламыз. Осындай сандықтар ойын. Алдыңғы видеода мына заттар зомбилардың сандығынан табылған. Динамит кеше порохтан жасадым, ағаш бар. Яқта инструменттер. Сондай бір бөлілер. Бізге ағаш керек. Ағаш. Осы екі стак ағашты қойық. Тоқта кәз. Мынаны айналдырып жіберейік ағаш. Болды, қанша стак? 3,5 стак жететін жерді. 16 ступенька яғни жетпейді бізге. Осы 64 стук жететін жер. Ағаштар салып қойық. Тоқтаймыз. Инструменттерім аяққа кетті. Мен аяқсындыр жүрдім. Бізде полублоктен аяқ. Аккуратно істеу керек қонда бізге полублок болса. Крышаның бытышты шығып жатыр. Мына қой ойында отыр. Бірінші болағын қой болайын тұсын. Мен уже бірінші қатарды бітіріп бастадым. Ойында отын, полублок болғанда. Қайтам нарт кетіру керек полублоктарды. Тоқташы не болып кетті. Мыналар қабір сонында. Тесіз істіп жүрме, қырық полублок ұжылды қолына.
Enderman жүреді ар жақта. Аяқ қалып тұрды. Ладно, жетпес. Істейміз кейін. Мына 42-сі жетпей қалады сияқты. Мен ойымша біз мына аяқтан ашылайын тағы. Лотос. Hoppa. Hoppa oldu. Ne? Dәл жетті. Енді мына аяқты істейміз. Естес. Ой. Паршымен аяқ бітті. Ар жақтан жарысын бітірдім. Айпай аяғым. Енді чердаққа шығатын зат істеу керек, лестница. Тоқта, бірінші бізге пол тағыдандай супинг істеу керек. И пол блок істейміз. Өзімізге лестница істей алайық. Вроде. Мен қарны жатыр ұш. Сіз бітіріп сөйлеп мына аяқты. 9 штук жетпей қалады ғой, по идее. Или жете ме екен? Мә дәл жетті ғой. Енді 26-сын бірдеме қылып жеткізу керек. Бір-ақ штук қалыпты өзі. Мен аяққа семейміз. Мен түсіндім не істеу керек екен. Мына аяқта, в общем, бізде мына аяқта кім біледі, олардың барлығы полы блок қой. Крышасын барлығын бұзып, в общем, осылар тек бірлік қылу керек қой. Жа бекер істедім. Кім түсініп тұр, в общем, бірлік қылу керек, сонда сиятты бар. В общем, мне осылай жауып шығу керек қой. Дәл семіз сонда. Мәмі бейік болып кетті. Дайынный чердак. В общем, осындай заттарымызды салып қояйық, қатесіз барлығын. Менде алма жоқ та, онда сен де алу керек. Болды, тамақ жеп алайық біз. А то қарным ашып тұр. Ол стейк бар екен. Бүгін видеода овчину керек, ар жаққа барып.
Сосын келесі бөлімдерде обсидианнан жасау керек. Сосын загон жасау керек бүгінгі бөлімде. Осылай опыт жинаймыз, короче. Давай. Болды. Қанша 20 ұрлып нормально деп ойлаймын, по идее. Сосын қазір загон салу керек бізге. Ё-моё. Моптар фермасын салу керек еще. Зағып бітті. Десе істіп тек біз. Не болады осы. Штиль зомби. Ладно, өлтіре берейік. Кейін табармыз. Мына креперлерді үйіне ақыры қарай алып кету керек сияқты. Тәттесіз алып кетейік. Порох керек осы. Бір-бірін өлтіріп тастадым. Яқты скелет жүр. Моптар тоқ кетті. Осыдандай загон салу керек. Үйге барып бізге булыжник алып кетейік дейсіз. 27 булыжник бар екен. Өлем. Мынау бесігім алдында тұрғанымыз. Үшін тез загон салу керек болмайды әйтпесем. Так. Бізге сосын ағаш керек қой. Ағаш болды по идее. Муштерден бастайық. Мен кирка жоюм, заттан грядка өсіп қалыпты, жинау керек. Тәттесіз. Мен көп сөйлемей отқаныма мән бермеңіздер, ойбай, атығасыңыз. Тәттесіз бар ғана аталып сұйық. Таң атқанша көтеріп тұса керек қопшым.
Тәтейсіз мына сыптық. Аяқта қазуыр. Короче, жаңа жарылған бітептей қосын. Қаяқты тұл. Қалай өртеміз жүр, күн шықты ғой. Аяқты естіз сатысып зайық. Насыма кете берейік. Болды, үшін аяқ бітті. Енді 26 бірдеме қылып жеткізу керек. Ушun болды осы жерде. Тәтесіз қасты, ё-моё. Қашап тұқты ғой. Болады ошым. В общем, ровно жеткізу керек қой. Жетті ровно. Болды, в общем. Закон осындай болды. Енді мынан бір блок емес, тағы бір үстіне блок қосу керек. Тоқташы, бір жерде қойды ішке кіргізіп алайын. Вот. Басқа жақта қойлар жоқ па? Осы жақта жүре берсін. Кейін бір арғы бір жеттерге өздеріне қора салып беремін. Достар, осымен біздің бүгінгі видеомыз аяқталды. Видеоны сарына тіркеліп лайктарыңызды басып кетіңіздер. Ендеше сау болыңыздар.